Ассалаумағалейкум. Хабар арнасының тікелей эфирінде кешкі жаңалықтар студияда сурдоудармашы Жанбота Сәрсенбаева және мен Талғат Алман. Ұлттық банк қазақстандықтардың теңгеге деген сенімін қайта орнықтыру үшін шаралар қабылдап, экономиканы долларсыздандыру жұмыстарын жалғастыруы тиіс. Бүгін елбасы Ұлттық банк төрағасы Данияр Ақышевті қабылдап, осындай міндет жүктеді. Кездесу барысында президент ұлттық валютаны еркін айналымға жіберілгелі түрлі көтінде ештеңе болмағанын халыққа түсіндіру қажеттігін атап өтті. Сонымен қатар халықты әлеуметтік маңызы бар тауарлармен қамтамасыз ету ісін қадағалап, әлеуметтік әлсіз топтарға көмек көрсетуді тапсырды. Бұл мәселені облыс әкімдері тікелей бақылауға алуы тиіс, деді мемлекет басшысы. Казахстанцам надо возвратить свое доверие нашему тенге. С долларизацией экономики надо бороться. Не хватает ликвидности для экономики. И в условиях плавающего курса национальной валюты людям надо объяснить, ничего экстраординарного не происходит. Происходит нормальное влияние, снижение цен на энергоносители, нефть, газ и металлы нашей экспортной позиции на тенге. За инфляцией надо следить. То есть здесь акимы областей и все должны контролировать и смотреть. То есть больше производить продовольствие Казахстана у нас есть возможность, больше их продавать непосредственно на рынке, тогда мы будем нормально защищать своих людей. В мире ситуация достаточно сложная. Әлемдегі ахуал өте күрделі. Қазақстан жаһандық экономиканың бір бөлшегі. Сондықтан біз дүниежүзілік қаржы және тауар нарықтарындағы қазіргі жағдаймен санасуға мәжбүрміз. Біз осындай кезеңде тиісінше ақша несие саясатын жүргізіп, икемді бағам қалыптастыруымыз қажет. Ең бастысы, қазір не болып жатқанын қоғамға дұрыстап түсіндіру маңызды. Мемлекет басшысы Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Асқар Мырзахметовті қабылдады. Нұрсұлтан Назарбаев күн тәртібіндегі мәселелердің көптігіне байланысты келесі жылы Нұр Отан партиясының алдында ауқымды жұмыстар тұрғанын атап өтті. 5 институционалдық реформаны жүзеге асыру аясында 80-ге жуық заң қабылданғанын айтып, келесі жылдың басынан 100 нақты қадам ұлт жоспарын жүзеге асыруға кірісеміз. Осыған байланысты партияның алдында өте үлкен жұмыстар тұр, деді Қазақстан президенті. Нұр Отанның істейтін шаруасы өте көп. Жалпы жағдай қиын дүниеде, біздің төңірегімізде оңай емес. Дегенмен осындай жағдайды да елге барлығын түсіндіріп жасауымыз керек. Осындай қиын кезде реформалар жасау керек. Қиын реформалар. Кейбіреу түсінеді, кейбіреу түсінбейді, түсіндіретін болсақ, барлығы түптеп келгенде халықтың қамы. Болашақта жауын болмасын деп. Қазір қиындау болса да кейін жақсы болсын деп біраз реформалар жасаймыз. Ол реформалар баяғы 90 жылдың басында жасағанмен кем болмайды. Қиыншылығы жағынан да, барлық жағынан да. Бірақ арт жағы жақсы болады елге. Деп осыны түсіндіру жағдайын Нұр Отан партиясына тапсырамын мен. Нұрсұлтан Назарбаев Францияның Қазақстандағы елшілігіне арнайы барып, Париждегі оқиғаға байланысты өзінің және қазақ елінің атынан көңіл айтты. Қайғыға ортақтасып, көңіл айту кітапшасына жазба қалдырды. Елбасы жан түршігерлік әрекеттер салдарынан 100-ден астам адамның қайтыс болғаны жайлы суыт хабарды зор күйзеліспен қабылдағанын жеткізді. Ендігі жерде бүкіл әлем лаңкестікпен жұмыла күресуі тиіс, деді. Терроризм ұлтқа немесе дінге бөлінбейді. Сондықтан мемлекет басшысы Біріккен Ұлттар Ұйымының жуырда өткен сессиясында ислам терроризмге қарсы форумы және бұл жауыздықпен күресудің бүкіл әлемдік желісін құруды ұсынғанын айтты. Қазақстан мен Францияның арасындағы достық қарым-қатынасты ескере отырып, жақында менің сапарым барысында бізге көрсеткен құрметті ескере отырып, екі елдің арасындағы қарым-қатынастың жоғары деңгейде екенін ескеріп, мен Қазақстан халқының атынан өзімнің көңілімді білдіріп, әдейі хаттама жаздым. Францияның президентіне өзім көңілімді білдірдім. Осында қиын жағдайда, қаралы күндерде Франциядағы біз Франция халқымен бірге екенімізді білдіреміз. Француз халқы, Франция дүниедегі мәдениеттің, тарихтың, адамзаттың мәдениеттің ошағы болып саналады. Сондықтан бұл елге тиген осындай ауыр ахуал бәріміздің де
жанымызға батады. Nous savons que nous sommes deux pays proches. Біз үшін осынау ауыр күндерді Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың қайғымызға ортақтасып, арнайы көңіл айтуы үлкен демеу. Досты басыңа іс түскенде білесің дейді. Мен қос елдің ынтымақтастығы одан әрі беки түсетіндігіне сенімдімін. Айта кетерлігі, Парижде болған оқиға кезінде қаза тапқан адамдардың арасында Қазақстан азаматтары жоқ. Ал Парижде оқиға орнына жиналған жұрт табан асты естілген тарсылдан тұра қашып бірін-бірі жанши жаздады. Бойларына қорқыныш сіңіп қалғандар, шалынып құлағандарға да қарамаған. Сәл болғанда тағы бір апаттың көрінісі табатыны анық еді. Абырой болғанда тәртіп сақшылары елді сабырға шақырып қорыққандарды сабасына түсіре алды. Оқ атылды деп ойлағандарды басу оңайға соқпағаны анық. Билік өкілдері сол маңда кәдімгі петарда жарылғанын алға тартыпты. Бірақ кейбір дерек көздері өзгеше пікірде. Мысалы, РИА Новости-дің Париждегі меншікті тілшісі республика алаңына жақын Сен-Мартен желек жолында атыс болып, бір адамның жаралғаны туралы ақпарат жеткізген деп хабарлайды РБК. Не болғанын түсінбей қалдық. Бір сәтте халық арасында дүрбелең басталды. Осындай кезде жедел әрекеттену керек. Бір айтарым, біз қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін қолдан келгенді жасадық. Ұлыбритания билігі арнайы жасақ қызметіне қосымша қаржы бөледі. Нәтижесінде қызметкерлер саны 2000-ға артатын болады. Бұл Ми 5 пен Ми 6 ұйымдарына қатысты қолға алынған шаралар. Мұндай шешім Парижде болған жарылыстарға байланысты қабылданған. Ел премьері Дэвид Кэмеронның канцеляриясы таратқан баспасөз хабарламасында бұдан бөлек әуе тасымалының қауіпсіздігіне баса назар аударылатындығы айтылған. Бұған Синайда болған Airbus 321-дің апаты себеп болды. Шығыс Қазақстан облысында ауыл шаруашылығына жарамды жерлер тозып барады. Өңірдегі диқандар қарамағындағы жерлерге тыңайту жұмыстарын жүргізбейді. Сондықтан облыстық прокуратура бұл мәселені осы салаға жауапты барлық құзырлы орган қызметкерлерінің басын қосып, алқа мәжілісінде талқылады. Жалпы облыста 10 миллион гектардан астам егістік және 3,5 миллион гектардай жайылымды жер бар. Соңғы 1,5 айда прокурорлар 150-ге жуық шаруа қожалығының қолданысындағы жерді тексеріп, 670 мың гектар жер топырағының әбден тозғанын анықтапты. Ал 10 шаруашылық жерді мүлде тыңайтпай үздіксіз пайдаланып келген. Осының салдарынан жиналатын өнім мөлшері 1,5 миллиард теңгеге азайыпты. 2 миллионнан астам жерді тексерген кезде 30% қазіргі кезде деградированный жер деп айтылуға болады. Орган прокуратурасымен ұсыныс енгізілді. Қазіргі кезде бізге ең бірінші жеке шаруа қожалықтарға біріншіден жерді сақтау жұмыстарын жүргізу тапсырылды. Енді шайдың ішінде бір рет контрольный қосымша тексеріп жүреміз. Өзгенің өндіргенін өзінің өніміне балағандар, немесе елдегі заңдылыққа немқұрайлы қарағандар жазаланады. Тілшілерімен тілдескен ұлттық кәсіпкерлер палатасының басқарма төрағасының орынбасары Нұржан Алтаев елімізде сырттан әкелінген кейбір тауарларға Қазақстанда жасалған деген таңба жапсырылып келгенін жеткізді. Мысалы, тамыз айынан бері 95 кәсіпорын тексеріліп, оның жартысынан астамы отандық тауар өндірісімен айналыспаған анықталған. Анығында тауарды сырттан тасып, отандық өнім ретінде саудалаған. Қазір заңды бұзған кәсіпорындарға Қазақстанда жасалған деген белгіні қолдануға тыйым салынды. Кейбір деректер бойынша материалдар құқық қорғау органдарына жіберілді, дейді ұлттық кәсіпкерлер палатасының өкілі. Кәсіпорындардың ішінде тіпті ешқандай өндірісі жоқтар бар. Олар сырттан әкелінген тауарларға Қазақстанда жасалған деген белгіні жапсыра салған. Сөйтіп мемлекеттік сатып алуларға қатысқан. Қазір төрт дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу тексеру жүріп жатыр. Акциздің анық-қанығына тауардың заңды немесе заңсыз келгендігіне, оның сапасын алаңдасаңыз тығырықтан шығар жол табылған сияқты. Осыдан 3 ай бұрын елімізде Wipen мобильдік қосымшасы құрастырылды. Алғашқы нәтижелері көңілден шықты. Біздің тілші құзырлы қызметкерлерімен бірге тексеруге шығып, мәселенің анық-қанығына көз жеткізді. Гауһар Омарбектің материалы. Wipen мобильдік қосымшасын ұялы телефоныңызға жүктеп сатып алатын тауарыңызды тексерсеңіз болады. Мысалы, мына ішімдіктің лицензиясы бар ма, жоқ па екенін мен дәл қазір тексере аламын. Ол үшін кәдімгі суретке түсіргендей басып аламыз. Жауабы дайын. Тауар контрабанда болып шықты. Толық ақпарат құзырлы органның арнайы базасына кетеді.
Тиісті мекеме өкілдері вайпаннан түскен ақпарат бойынша тексеру жұмыстарын жүргізеді. Бір ғана рейд барысында Астанадағы 4 мекемеге ат басын бұрдық. Мейрамхана қызметкерлері тексеріс кезінде абдырағандай болды. Тіпті лицензиясыз ішімдік саудалап отырғандарын мойындамады. Бұл біздікі емес. Бұл ескі хозяйынның қалған алкоголь, который должны забрать по идее. Мемлекеттік кірістер департаменті Астанада жыл басынан бері 127 тексеру жұмыстарын жүргізген. Нәтижесінде 16 мың спирттік ішімдік бөтіркесі тәркіленді. Бұл мемлекет қазынасына түсуі тиіс болған, бірақ есептен сырт қалған 18 миллион теңге. Ақпарат вайпом бойынша ол қаржы министрлігі кірістер департаментінің орталық базасына тіркеледі. Сол кезде бізге белгілі болады, қай жерде, қай территорияда көлеңкелі бизнес жүріп жатқан, қай территорияда дұрыс бизнес жүріп жатқан, ары қарай кірістер департаментінің мамандары тексеріс жүргізіп жатады. Дәрігерлердің айтуынша, Астана қаласында тек 10 ай ішінде 200 адам арақтан уланған. Бұл көрсеткіш мейрам кездерінде ұлғаяды. Вайпон отандық жобасын қазіргі уақытта 12 мың адам жүктеген. Ал мемлекеттік кірістер департаментінің базасына мобильдік қосымша арқылы 3 айда 9 мың дабыл түсті. Бұл халық пен тиісті органның бірігіп жұмыс істеуін жеңілдетеді. Қазіргі уақытта мобильдік қосымша 5 миллион тауар атауын тексеруге қауқарлы. Алдағы уақытта дәрі-дәрмек, косметика, тұрмыстық тауарлар мен табақ өнімдерінде тексеру жұмыстары вайпын арқылы жүзеге асады. Кауқар Омарбек, Айдос Меделбеков, хабар. Қызылорда облысының Шиелі ауданында өзін-өзі көкөніспен қамтып отырған балабақша бар. Тәлім ордасының ауласындағы жылжай Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы аясында іске қосылды. Құны 2 миллион теңгеден асқан гранттық жоба ел көлемінде қолға алынған азық-түлік қауіпсіздігін сақтау шараларының шағын үлгісіндей. Жылжай күн сәулесімен жылытылады. Қазір мұнда қияр, қызанақ, сәбіз, сарымсақ пен бұрыш секілді көкөністің түр-түрі өсіп тұр. Осы жерден жиналған өнім күнделікті балалар тағамының құнарын байыту мақсатында пайдаланылады. Артылғаны арзан бағамен ауылдықтарға сатылып, түскен қаржысы ойыншық пен әдістемелік құралдар алуға жұмсалады. Оларды жинауға арнайы бағбандармен бірге балақайларды атсалысады екен. Тәрбиешілер кішкентайларды өсімдік әлемімен таныстырудың және еңбекке бейімдеудің оңтайлы әдісін тапқан. Қазір енді өздеріңіз білесіздер, нарық шарықтап тұр ғой. Бірақ осы нарыққа байланысты ата-ананың төлем жарнасын біз күніге бір бала басына 250 теңге болса, біз ешқандай өзгерткен жоқпыз. Одан қалса, бұрынғы дәрумендерге бөлінетін қаржы үнемделіп, басқа тағамдар, тәттілер түрлерін алуға, пайдалануға тиімді болып тұр. Бүгін кешкі сағат 9:30 хабар арнасынан әріптестеріміздің әзірлеген арнайы репортажын тамашалай аласыздар. Журналистеріміз Иван Тулинов пен Артем Истомин Еуропаны тығырыққа тіреген босқындар мәселесі жайлы кеңінен қамтып әңгімелейді. Әзірге осы, амандықта, саулықта жүздескенше.